Достар, бүгін сіздермен бүгін бірге мен, Русик. Бүгін біздің қасымызда Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Бека. Бүгін біз, короче, комната бірге бір ультиматум ойнайтын боламыз. Иә, иә. Достар, енді кішігірім кешірім сұраймын сіздер, өйткені көп күн видео түспей кетті. Сол үшін Менің арнама да келген Русиктің подписчиктері, мен де көп видео түсірмей кеттім. Оның да бір себептері бар. Экзамен, анау мынау деп жүріп түсірмей кеттік. Енді үзбей түсіріп тұреміз. Енді менің де арнама түсіріп тастау керек еді. Блин, Өлді. қада кетеді ғой осылай ше. Біз екеуміз де 40 персонаж ойнап жатырмыз. Иә. Қазір. А, еще айтпақшы, Айым керек қой. достар, біздің гильдияға өткілеріңіз келсе, короче, маған жазасыздар ғой, аттарыңызды жазасыздар. Мен лидермін, маған жазыңыздар е. Оған емес, маған. Мен де кіргізе аламын, Беканы шақырып алып, кіргізетін боламыз. Лидер гильдия біз, мен болам лидер гильдияның. Русик офицер болады. Сол үшін, сол үшін Жазыңыздар. маған жазыңыздар, Беканы шақырып, сосын неге еще Өткізіп айдиларыңыз беремін өзім. Тегін жүріп жатыр. Иә, Проверка тегін. істеріңіз. Тезірек, тезірек, короче. Блин, Сонян. Е, көтіп Соня. Соня. Бека, есіме түсіп кетті Соня деген қырғыз тиктокер қыз бар ғой, сол есіме түсіп кетті Соняны. Достар, ойынымыз ұнап жатыр ма, достар? Иә. Достар, айтпақшы, біздің гильдияға тегін проверка жүріп жатыр, соған үлгеріп қалыңыздар тезірек. Йо, шлемің жоқ қой сенің. Соған тезірек үлгеріп қалыңыздар, әйтпесе ақшамен болып кетуі мүмкін. Сондықтан тез үлгеріп қалыңыздар. Коммент астында қызыл подписаться деген кнопка тұрады, соны сұр қылып кетіңіздер. Блин, басың тестім ғой. Сосын мындай қол тұрады, үстіге қарап тұрған лайк деген қол тұрады, соны сіздер басып қойыңыздар. Бізге сіздердің лайк пен подписаться деген кнопканы басқандарыңыз бізге өте мотивация. Подписацияны бассаңыздар, сіздерде мен видео салған кезде, әрқайсысы видео салған кезде, сол кезде сіздерге сообщение келетін болады, достар. А, еще кейбіреулері хейт етеді ғой бізді. Все, не хейт етеді деймін да. Келесі қандай видео түсірейік, жазып кетіңіздер комментарийға. Комментария, короче, бүйтіп жазасыздар ғой. Ой, ой. Комментарий, короче, бүйтіп жазыңыздаршы. Айдиларыңызды жазып, а, мен проверка өтемін, міне айди дейсіңдер да, айдиларын жазып, жазасыздар и аттарыңызды жазасыңдар. Тегін проверка өтіп жатыр өйткені бізде. Иә. Айбай, жесткий, жесткий. Ох, еще мені 1000 подписчикке жеткізіп тастаңыздар, зато сіздерге стрим ашып тұратын боламын. Менің де арнама келгендеріңіз болса, тоже 1000 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Жесткий, жесткий контенттер болады, достар. Мен телеграм каналымда описание қоятын боламын. Сол телеграм каналда мен настройкалар, анау мынау шығаратын боламын, достар. Менің де телеграм каналыма өтіп кетіңіздер. Және де менің тикток каналым бар, тикток каналыма да өтіп кетсеңіздер. Маған сіздердің қолдауларыңыз керек болып жатыр. Шығып. Блин, сенің де басың тесіп тастаған ғой, шлемің де тоже жоқ екен ғой сенің. Төбе шығып кете саласың ғой. Так. Достар, босқа отырмай, шайларыңызды әкеп, Ішіп отырыңыздар. Сол ішіп отырғанда шай. Шай ішіп отырғандаға ас болсын. Иә. Арнадағы видеоларды үзбей көріңіздер. Осы кейбіреулері сол подписать етпей көреді ғой. Неғып өйтіп көреді деймін да. Подписать ету керек қой. Басыңа бердім. Мен де сен басыңа беріп тастадым. Епті. Шлем жоқ па сенде де? Иә, мен сенде де жоқ қой. Йо, зажимать тастады. Жоқ, жігіттер там Е, короче, беріп тастай салайыншы қазір. Чо там, достар, ойынымыз қалай өтіп жатыр Русиктің да менің де. Жесткий болып жатыр ғой. Еще біз біздің Қанды қырғын демей ақ қояйын енді. скиллымыз көп екен ғой. Айбай! Хотя бы суға кетпедім, достар. 7-6 кетті. Тағы да катка ойнау керек па, бір катка? Давайте. Білмеймін. Видео қысқа болып қалған жоқ па? Қысқа болып қалған сияқты. Кеттік, тағы да ойнау керек бір катка. Ал достар, екі катка жіберіп жіберейік па, ал кеттік ал достар. Екінші катка дегенде мен ұтуға тырысуым керек, достар. Так. Айтпақшы достар, келесі видеода қандай немен қандай видео түсіремін, соны жазып кетіңіздер. Блин, осындай кезде ғой. Бірақ еще оның басына беріп Сонияны қосып бересің ғой. Иә. Кеттік, достар. Кешіріңіздер Соня мен Димитра болғанымызға. Иә. Айбай. Сыра, блокта Жесткий, қададым. жесткий. Көрдіңіздер ма офицерімнің ойынын? Мықты мықты ойнайды. Сол үшін проверка өткілеріңіз келсе, тегін өтіп алыңыздар. И, достар, Бәш! Ема, қанша қылып қалды? екі ақ. Ема, достар. Е, қаншасынан бастап не еткізейік? Нені? Тегін. О, да, да, е, короче, Тегін достар, проверкасыз, проверкасыз 14 жастан бастап 14 жастағыларға тегін, достар. КБ Кіріп ойнайтын, алыңыздар. КБ ойнайтындар бізге гильдияны көтеретіндер керек 14 жастағы. КБ, бол, КБ турнир ойнайтын, короче, игроктар керек бізге. Иә, мықты ойнайтын. И И 14 бізге қыздар керек. Иә. Гильдияға. Гильдияда қыз жоқ только. Ұлмыз біз. Иә. Гильдияда қыз жоқ. Только екі қыз ғана тегін кіріп кете алады. Иә. Сол үшін үлгеріп алыңыздар. Маған жазыңыздар. ID-мен Маған да аттарыңызды жазсаңыздар болады. ID-мен аттарыңызды жазыңыздар. Сол кезде мен сіздер үйге друзья тастаймын да, қабылдағаннан кейін сіздерге гильдияға приглашение жазатын боламын. Только екі бірінші реттен екі қызға ғана Жоқ. тегін кіретін болады. Любой жастан болса. Иә. Мысалы, 8-дегі екі қыз болсын. Любой жастағы қыздар екі қызға тегін кіре береді гильдияға. Просто бізде гильдиямызда қыз вообще жоқ, только ұл ғана. Йо, мен түспей жатыр. И 14 плюсті ана, короче, 14 жастан бастап қана тегін кіргізе аламыз. Бізге КБ, гильдияны көтеретін адамдар керек бізге. Иә, мықты игроктар керек. Сол үшін маған жазыңыздар. Мә, бір бас. Айбай. Е, оны сен басыңа беріп тастаппын ғой. Так. Қараңыздар. Мені де жеңу айтпақшы оңай емес, достар. Кейбіреулер Только жазады мен да, ғана жеңе аламын десей, беті. кейбіреулер жазады да, сен смело жеңіп тастаймын деп. Міне қараңыздар қалай ойнаймын. Йо. Көзімді чисто басып ойнап жатырық бізде. Иә. Вообще зажим деген жоқ қой. Сол ғой. Еще ана гильдияға проверка өтетін кезде правиласын ашыл, ашыл, правиласын жазатын боламыз сол кезде. Йо, видео соңына дейін қараңыздар, соңында мен сіздерге бірдеңке көрсететін боламын. Сол үшін соңына дейін қарап отырыңыздар. Ей, бә, Соня, көті боқ. Бәш, Жаңа да сен Соняның арқасында мені ұтып кеттің ғой. Бәш, Соня. Е, жесткий Сонясыз бергенде ойнаймыз ба? басыма. Келесі раундта Сонясыз ойнайық та. Білмеймін. Енді. Бәш, жесткий бергенде бірақ. Что-то юбка шпет, мә, бір бас. Мә, 95 басы. Ей. 95 емес. Енді 3 Бә, бас. енді соңғы раунд қалды. Мен алайыншы, хотя бы бір раунд алайыншы. Бір катка. Кеттік шыны. Хотя бы енді осы катканы алайын, зато теңде тең, бірде бір боламыз. Бір Иә. катканы анау алып, бір катка мен алатын боламын зато. Мә, 3 басны. Нулевойсың сен, иә. Сенде ғой. Иә. Шлем жоқ па? Бар, кішкене ғана бірақ. Сен шлем тоже жоқ па? Ай, бір Мә, тағы да ұтылдым ба не? Е, бірақ сухой кетпедім, екеуінде де сухой кетпедім ғой, Хотя достар. 7-6 кеттіңдер. А, жаңағы айтып кеткендей, мен видео соңында бірдеңе көрсетемін деген болатынмын, иә. Қараңыздар енді. Міне біздің гильдия. Осыда қараңыздар. Адамдар бар. Бірақ көп емес, сол үшін. Бізге көп адамдар керек. И қараңыздар. Айдилар жазып кеттіңіздер. И аттарыңызды жазыңыздар. Қараңыздар айдиімді. Сау болыңыздар, достар. Гильдияға кіргілеріңіз келсе, маған жазыңыздар. Жарайды, достар, сау болыңыздар, достар.